Алып кемемен міне саяхаттап кетіп бара жатырмын. Көзім көрмесе де көкірегім ояу, жүрегіммен әлемді сезіп, танып, бір әсер алып келе жатырмын. Құрметті қазақстандықтар, баршаларыңызды осы саяхатқа шақырамын. Сіздердің көздеріңіз көреді, көкіректеріңіз ояу, әлемді керемет жерлерді саяхаттап, өздеріңіз рухани байлықтарыңызды көбейтулеріңізді және де осындай пайғамбарымыз хадисінде айтқандай әлемді жақсы жерлерді саяхаттаңдар, көріңдер деген баршамыз Қазақстанымыздың әлемнің түкпір жерлерін бәрін көрейік, білейік, таниық.